Құрбандық малын шалуда бірнеше адам серік бола алады ма? Әр бір бас малда серік болатын адамдардың саны қаншадан аспауы керек? Жауап. Құрбандық шалынатын мал түйе немесе сыйыр болса, онда бір бас мал жеті адамның атынан сойылса болады. Ал қой ешкеге келсек, онда серік болуға болмайды. Әрі сахабалардың Аллах оларға разы болсын, қажылық кезінде шалынатын хади құрбандығына бір түйеде және бір сиырда жеті адамның серік болып сойғаны сенімді түрде жеткен. Джабир ибн Абдуллахтың былай дегені жеткізіледі. Біз Худайбия жылында Аллах елшісімен бірге жеті адамнан бір түйе және жеті адамнан бір сиыр құрбандық шалдық. Хадистің басқа нұсқасында біз Аллахтың елшісімен бірге саллаллаху алейхи уассалям қажылық жасадық. Әрі жеті адамнан бір түйе және жеті адамнан бір сиыр құрбандық шалдық деп айтылған. Имам ан-Науауи рахимахуллах былай деген. Бұл хадистерде хади құрбандығында серіктес болуға рұқсат етілетіндігіне нұсқау бар. Әрі олар қойды құрбан шалуда серіктес болуға рұқсат етілмейтініне бір ауызды келіскен. Әрі бұл хадис жеті кісінің атынан түйе және жеті кісінің атынан сиыр шалуға болатынына нұсқайды. Және олардың әрбірі жеті қойдың орнына жүреді. Тіпті егер ихрамдағы адамның мойнында аң аулағаны үшін жаза ретінде жеті қой шалу міндеті болса, ол солардың орнына бір түйе не бір сиыр сойса, бұл солардың орнын басады. Әрі Сауд Арабиясы пәтуалар бойынша тұрақты комитеті Удхия құрбандығына серік болудың үкімі жайлы сұралғанда былай деп жауап берген. Сыйыр және түйені жеті адамның атынан союға рұқсат етіледі. Мейлі олар бір үйдің адамдары болсын, немесе әр түрлі үйлерден болсын. Олар өз ара туысқан болса да, туысқан болмаса да. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи уассалям өз сахабаларына бір түйені немесе бір сиырды бірігіп союға рұқсат етті, әрі осыны егжей-тегжейлі түсіндірген жоқ. Ал Аллах бұл туралы жақсырақ біледі.